Сәлем, достар! Сіздермен бірге Көкөнжындар. Мен Асылжан, ағашым Рахымжан інім, Керімжан інім. Біз Пол это лава ойынын ойнайын деп шештік, бірақ осы каналда көп болмай кеттік енді. Так, бізде ойында Керім мен Рахым бірге болады, иә, екеуің жарысасыңдар. Біз Асылжан екеуміз жарысамыз, потому что Асылжан екеуміз бойымыз бірдей. Мына екеуміз сәл жақын боламыз. Содан Ойынды ойнаймыз. Сіз ұстаңыз менімен, иә. Аха, давайте, қыздар, біз, достар, бізбен бірге болыңыздар, біздің осы ойынымызды тамашалап. Каналға тіркеліп кетіңдер. Міндетті түрде, сосын лайк басамыз. Біз енді күнделікті сіздерге ойындар жүктейтін боламыз. Так, бізде Рахымжан мен Керімжан Сулифа ойнайды. Кәні. Сулифа. Сулифа. О, енді бізде осындай кедергілер. Көрсетейін кедергілерді, Рахым. Міне, көрпе, осылай пикачук. Жерге вообще тимеу керек, аяқ тисе, жеңіледі. Аха, батерганың көмегі болады. Ал, Рахым, стол, сосын баклажка, сосын барып қызыл, қызылдан кейін қайтадан мына көрпеге секіру керек. Ал, спортсмен жігіттер! Ва, ва, екеуі де құлады! Ва, екеуі де құладыңдар, болмады, абайлаңдар. Давайте, жаңа кім бастады? Өтуге тырысыңдар. Тоқта, бірінші Рахым болсын. Кем, сен артынан жүрме, Рахымды тамашалайық. Ал, Рахым бізде келе жатыр. Кам пикачук, пикачуктан кейін Көккімбек біздің табуреткамызға мінді. Давай, давай, шпагатқа отыр. Енді жақсылап дайындалып, ұшына тұрып, мына секір, давай, көреміз енді. Бері қарай Рахымжан әдемілеп дайын тұр. Қатты ұзын емес, ары кетсе бір ғана метр. Ал енді секір, давай, көр енді. Бісміллә. Ой, молодец, молодец. Келесі баклажкаға. Баклажкадан аяғың түсіп кетеді ау, иә, қалай ойлайсың? А, баклажка алыс болып тұрған сияқты че-то. Шпагатқа отыр енді, қалай да болсын. Отыра аласың ба шпагатқа? Қалай істесек болады екен, а? Сырғанап кетесің. Қалай болады? Секірсең, аяғың сырғанайды ау. Қиын ау бұл. Қиын болатын сияқты. Әлде бірден мына қызылға келе аласың ба, розовыйға? Қызылға келіп, жоқ, жоқ, қызылға, жоқ, қызыл. Розовыйға келіп көр, секіріп. Розовыйға келесің. Мен секіре аламын. Аха. Кетіп ұтылмай дедім. Уай, уай, секіре алмады, болмады біздер. Ал бізде келесі кезекте Керімжан. Ловкий, ловкий. Бір. Охо. Енді қалай болады екен? Может, сол жерге бір губка қойып жіберу керек пе еді, иә? Тағы да бір зат, иә? Ол аяғы жетпейді екен. Вот видишь, сәл алыс болып қапты. Сәл жақын қою керек екен ол жерді, балалар. Ой, болмайды ғой. Ладно, кешіреміз. Уа! Сулифа. Сулифа. Сулифа жасап жатыр. Анасым отты, Асыл, анасым бірінші секірді, ал Асыл аға екінші. Бір сөзден деп қоймасын, ағашым. Ойла, ойла. Иә. Анасым отырып қалды. Енді Асыл аға. Раз, два, три. Три. Уже ойламас. Опа, опа, опа. Не, қолды дейтін сияқты жүресің, чувствовать тұрмын. Давай, давай, көреміз. Давай көреміз. Два, три. Қорқып тұрмын кішкене. Ана отыр. Секірші, ағам. Әкем жақ байына. Ана, мен секірейін ба? А, баклажка бар ма әлі? Ағам, біз секіруге болады, қалсай. Ағам, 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 сразу розовыйға секіруге болады. Асыл аға ұтылды. Ал енді анашым секіреді. Нашим сразу розовый секіруге болады ма, да? Білмеймін. Болады. Мен жаңа секірдім. Баклажканы пайдалану керек деп ма? Ол ондайға толып қойыңыз. Давай. Анашым. Нашим ортан, ортан, ортан болады. Соғы. Адамда чувство болады. Ал, давай. Алдыға оны да. Ойлан, ойлан, ойлан. Анашым секірші. Қазір ойлап тұрасың. Анашым тиіп қойды. Онда бар, онда мен ойнасына. Қорықты, қорықты. Сәл жақындатамыз ау соны. Рахым, кішкене жақындатшы соны. Мама. Иә, что өзіміз істеген кезде қауіпті болып тұр. Қорықтым. А, болды. Ей, шіле қатты. Болды, баклажка жақын қойсаң болады, может. Аха. Баклажке. Осы бізде шегіп кетуге бола ма? Жоқ, баклажка. Салмақ ұста, ұста, түзу тұр, сәл түзу тұрып ал, асықпа. Мына аяғында неғып соқсаң болады ғой, қолмен аяғын. Ой, молодец! Уа, Асыл! Баклажка ұшып Мына жақтан кетті. енді неғып секіреді? Асыл аға. Асыл жеңді. Асыл аға, уа! Асыл аға. Асыл жеңді. Асыл аға жеңді. Так, достар, біз ойынды ойнап болдық. Бізге коммент жазып, лайк басыңыздар. Келесі видеомызда жүздескенше. Лайк басып кетіңіздер. Давайте. Подписка на поставь.